Алло, алло, полиция! Мында атыс болып жатыр, көмектесіңіздер! Көмектесіңіздер! Кез келген уақытта, кез келген жерде қандай жағдай орын алуы мүмкін екендігін ешкім де болжай алмайды. Бұл әдеттегідей бейбіт күндердің бірі болатын. Студенттер сабақтарына кірісіп, тыныштық орнаған сәт еді. Қаруланған қылмыскерлер адамдар көп шоғырланған жоғарғы оқу орындарының бірінде қарулы шабуыл жасауға бағытталды. Көшеде қаруланған қылмыскерлерді көрген адамдар болғанымен, оған бейжай қарап көңіл бөлмеген. Нәтижесінде ол діттеген жеріне еш кедергісіз жетіп, бейкүнә адамдарға қарулы шабуылын жүзеге асырған. Бұндай жағдайда алғашқы іс-қимыл алгоритміне сәйкес кез келген адам келесіде әрекеттерді жүзеге асыра білуі қажет. Атап айтқанда, қылмыскерлерді көрген адам немесе күзет қызметкері алғашқы кезекте дабыл түймелерін іске қосып, есіктерді бұғаттап, құлақтандыру жүйесі арқылы ғимарат ішіндегі адамдарға хабар беріп үлгеру қажет. Объектінің дабыл түймелері міндетті түрде полиция және күзет қызметтерімен байланыстырылған болуы керек. Бұғатталған есік бірнеше секундқа болса да қылмыскерлердің ішке кіруіне кедергі келтіреді. Осы қысқа уақыт аралығында сіз қасыңыздағы және ғимарат ішіндегі адамдардың қауіпті аймақтан қашып және олардың жасырынуына ықпал етуіңіз мүмкін. Әрбір секундты ұтымды дұрыс пайдалану арқылы көптеген адамдардың өмірін сақтап қаласыз. Осы мекемедегі адамдармен ортақ WhatsApp мессенджерінің құрамында бар болсаңыз, қосымша мессенджерлер арқылы да хабарлама беріңіз. Есте сақтаңыз, оқ қаруының дауысы шығып жатқан жаққа барудан аулақ болыңыз. Себебі қылмыскерлер алдыңыздан шыққан жағдайда сізге қарай оқ атуы әбден мүмкін. Атыс және адамдардың қиналған жанды дауыстарын естіген жағдайда дереу есіктерді кез келген заттармен бұғаттап, адамдардың үрейленуіне жол бермей, қауіпсіз аймақта адамдарды тынышталдырып, жасырынуын ұйымдастыра біліңіз. Сабырсыздық, айқай-шу мен үрей қылмыскерлердің назарын аудартып, жасырынған аумақты тез табуына себепкер болады. Егер де сіздің жасырынған жеріңіз жоғары қабаттарда болып, атыс дауысы алыстан естіліп жатқанына көз жеткізсеңіздер, айқай-шусыз, үрейсіз адамдардың далаға қашып шығуын ұйымдастырыңыз. Жеке мүліктеріңізді жинап алып шығуға уақытыңызды құртпаңыз. Бастысы, жан-жағыңызға көз жүгіртіп, қауіптің жоқ екендігіне көз жеткізіңіз. Қиылыстар мен баспалдақтарда міндетті түрде жан-жақтарыңызға қарап алып, қозғалысты жалғастырыңыз. Есте сақтаңыз, кез келген жерде оқ қаруын пайдалану арқылы адамдарға оқ ату орын алған жағдайда қызықтап қарап, фото, видео түсіріп тұрмаңыз. Оның арты сіздің өміріңізге қауіп төндіруі мүмкін. Атыс дауысын естіген жағдайда ол бағытта жүруді доғарып, қауіпсіз аймаққа қарай қашыңыз. Атыс дауысын ести тұра немқұрайлықпен қарау сіздің өміріңізге қауіп төндіруі мүмкін. Қауіпсіз жерде есікті бұғаттап жасырынған болсаңыз, дереу шабуыл жайлы құқық қорғау органдарына хабар беріңіз. Хабарлама беру кезінде шабуылдаушылардың саны, сырт келбеті, қарулануы және олардың әрекеті, шабуылға ұшыраған объектінің мекен-жайы, орналасу орны жайлы неғұрлым толық мәлімет беріңіз. Есте сақтаңыз, адамдарды босатуға келген арнайы жасақ тобына қарсы жүгірмеңіз, талаптарын толық орындаңыз, арнайы жасақ тобына кедергі келтірмеңіз. Кепілге алынған адам қылмыскердің талабына бағынып, оған қарсы шықпағаны жөн. Сабыр сақтап, оның назарына ілікпеуге тырысыңыз. Қылмыскерді құрықтау немесе залалсыздандыру барысында үрейге орын бермеңіз. Атыс орын алған жағдайда еденге жатып, кез келген затты қалқалап жасырынуға әрекет етіңіз. Басып кіру, арнайы жасақ тобының қызметкерлеріне қарай жүгірмеңіз. Себебі бұндай әрекеттер сіздің және басқалардың өміріне қауіп төндіріп, арнайы жасақтың жоспарға сәйкес әрекет етуіне кедергі келтіруі мүмкін. Есте сақтаңыз, қылмыскерлерді өздігіңізбен тоқтатуға әрекет етпеңіз. Тек басқа амал болмаған жағдайда қасыңызда қашып жасырынуға мүмкіндігі жоқ. Жасөспірімдер егде жастағы адамдар мен мүгедектер болып, шабуылдаушы тарапынан тоқтаусыз оқ ату әрекеті орын алған жағдайда, яғни оның адамдарды кепілге алу ниеті емес, тек адамдарды жаппай қыруға оқталғаны анықталса, күш қолданудың кез келген тәсілдері арқылы сәл де болса кедергі келтіріп, айналадағы адамдардың қашып, аман қалуына жағдай жасаңыз. Кез келген жерде қаруланған күдікті адамды байқасаңыз, ол жайлы құқық қорғау органдарына жылдам хабар беріңіз. Сол арқылы сіз қайғылы жағдайдың орын алуына жол бермей, адамдардың өмірін сақтап қала аласыз.